Саламатсыздар ма, оқушылар. Бүгінгі біздің өтетін тақырыбымыз 18-ші ғасырдың басындағы қазақ-жоңғар соғыстары. Бұнда біздердің білетініміз 18-ші ғасырдағы қазақ хандығының ішкі-сыртқы жағдайы, жоңғар мемлекетінің құрылуы, жоңғардың қазақ жеріне шапқыншылығы және де осы жоңғар шапқыншылығына қарсы қазақтардың жанқиярлық күресі туралы айтып өтетін боламыз. Қазақ хандығындағы саяси-экономикалық байланыстың болмауы, феодалдардың өзара ішкі тартысы, көрші мемлекеттердің жауап алуына жол ашты. Солардың ішіндегі ең қауіпті бұл жоңғар мемлекеті еді. Жоңғар деген аттың шығуы Шыңғысхан кезіндегі ойраттардың сол жақ қанатын құраған монғолша зөңгор деп аталады. Сөйтіп зөңгор жоңғар болып аталып кеткен. Жоңғар мемлекетінің қазақ хандығына шабуыл жасауына себепкері ең алғашымен сауда жолдарын өздеріне бағындыру. Содан кейін қазақтың кең шұрайлы мал жайылымын басып алу. Бағына халықтан алым-салық жинап отыру және қазақтарды құл ету еді. Жоңғар шапқыншылығының негізгі кезеңдеріне тоқталып өтсек, 1708-1710 жылдары жоңғарлардың қазақ жеріне алғашқы жорықтары басталады. 1713 жылы Цыбан ауданының жорығы сәтсіздікке ұшырайды. 1718 жылы Аягөз бойында болған 3 күнге созылған шайқас болады. Бұл шайқаста қазақтардың 30 мыңға жуық жасақтары талқандалып, өз туған жерден айырылады. Және де осы 18-ші жылы жоңғарлар Жетісудан өтіп, Арысқа барып шайқасады. Бұндағы мақсат Түркістанды алу еді. Нәтижесінде жоңғарлар жеңіске жетеді. 1719 жылы жоңғарлар бар күшін Қытайға аударған еді. Осы кезде сәтті пайдаланған қазақтар жоңғарларға тұтқиылдан шабуыл жасап, жоңғарлардың 3000 әскерін қолға түсірді. 1723 жылы ерте көктемде жоңғардың 70 мың әскері қазақ хандығына жеті жерден басып кіріп, қазақтарды ойрандатты. Жетісу мен Қаратауды басып алып, Талас өңіріне қауіп төндірді. 1723-1727 жылда тарихта Ақтабан шұбырынды Алқабыл Исламан деген атпен белгілі. Яғни қазақтар табандары ағарғанша шұбырып, Алқакөлдің маңына келіп, аштық пен азаптан сұлап жатты. Сол кездегі 2 миллион жарым қазақтың 40% дәл осы кезде жойылып кеткен еді. Және де осы қиында аласапыран жылдар шыққан қазақтың қаралы да қайғылы елімай әні сол кездің ескерткіші болып табылады. Қазақ халқының басына түскен нөбет жөнінде Шәкәрім Құдайбердіұлы былай дейді. 1723 жылы қазақ қалмақ болып жиылып соғысқанда, қалмақтың бастығы Цыбан Рабдан қазақтың көбін қырып, қалғанын қуып жіберген. Сонда қазақтар аш жалаңаш, жаяу шұбырып бір көлдің басына келіп, көлді айнала сұлап жатыпты. Сонда бір ақсақал: «Балалар, адам басынан өткен жақсылықты қалай ұмытпаса, жаманшылық көргенінде солай ұмытпауы керек. Біздің бұл көрген бейнетіміздің аты Ақтабан шұбырынды Алқакөл сұлама болсын», деп айтыпты. 1724-1725 жылдары Цыбан Рабданның әскері жорығы жалғастырылады. Осы жылдары олар Түркістанды, Ташкентті басып алып, қазақтың 32 қаласын өздеріне қаратады. 1728 жылы Ұлытаудың бойындағы Бұланты өзенінің жағасында Қарасүйір деген жерде қазақ қырғыздардың 60 мың әскері қалмақтарды талқандайды. Бұл кезең тарихта қалмақ қырылған деген атпен белгілі. Жоңғар басқыншылығына қарсы соғыста қазақ тарихындағы негізгі шайқастардың бірі бұл Аңырақай шайқасы. Бұл шайқас 1730 жылы Балқаш көлінің оңтүстік батысындағы Алакөл маңында орын алды. Аңырақай шайқасының болған жері 200 шақырымды алып жатты.
1730-1733 жылдары болған шайқастардың бірінде Қазақтан шыққан Әбілмансұр деген жас батыр, жоңғарлардың қонтайшысы Қалдан Сереннің жағымтылысы шашты өлтіреді. Сөйтіп, ұлы Абайдың тарихтағы жолы осыдан бастау болады. 1745 жылы Қалдан Серен қайтыс болады. Таққа мұрагерлер арасында талас басталады. Осыны пайдаланған Абылай өзінің шеберлігі және ел басқарудағы көрегенділігі арқасында бұрын жоңғарлар басып алған қазақ жерін кері қайтарып алады. 1757 жылдары жоңғарлардың қазақ жеріне шабуылы осын аяқталып, 1758 жылы жоңғарлар тарих сахнасынан бір жола жойылады. Жоңғар шапқыншылығы кезінде қазақ жерін жоңғарлардан азат етуде қазақ батырларының да рөлі ерекше. Атап айтар болсақ, Қабанбай, Бөгенбай, Наурызбай, Райымбек, Саурық және де осы жоңғар басқыншылығына қарсы көтерілістерде шайқастарда қазақ әйелдерінің де рөлі ерекше болды. Мысалы, Абылай сұлтанның қызы Айтолқын және Қабанбай батырдың жары Гауһар және тағы басқалары. Сабағымызға қорытындылай келе, жоңғар шапқыншылығы кезінде қазақ халқының тарих сахнасынан жойылып кету қаупі төнді. Бірақ қазақтар өздерінің асқан ерлігі арқасында осы жойылып кету қаупін сейілтті. Олар болашақ ұрпақ үшін туған жерімізді сақтап қалды. Балалар, бүгінгі өтілген материалдарды бекіту барысында бірнеше тапсырмаларды орындайық. Бірінші тапсырмамыз бізде хронологиялық кестені толтырамыз. Оның ішінде жаңағы тарихи оқиғалардың қай жылдары болғандарын анықтап жазатын боласыздар. Келесі екінші тапсырмада балалар, жоңғар шапқыншылығының қазақ еліне тигізген зардаптары қандай, соны анықтап көрсетіп жазыңыздар. Балалар, келесі тапсырмамыз жоңғар шапқыншылығы кезіндегі ұлы, кіші, орта жүз қазақтарының көші-қон бағыттарын сәйкестендіресіздер.